Қалдық уақытта алматы қаласының 65 мүн тұрғыны қызметін пайдалана алмауы мүмкін себе олар былтырғы жылдың мүлік салығын әлі төлемеген қарыздың жалпы сомасы 945 миллион теңге өткен жылдың жеке мүлік салығын төлеу мерзімі бірінші қазанда аяқталады осы күнге дейін төлем жасалмаса азаматтың тұрғылықты мекен жайына хабарлама жіберіледі хатты алғаннан бастап 35 күн ішінде салық төленбесе арнайы бұйрық шығарылып іс сот орындаушыларына жіберіледі қосымша сұрақтар бойынша 1414 бірыңғай байланыс орталығына хабарласып ақпарат алуға болады берешек сомаға өсімпұл есептелінеді екіншіден екінші деңгейлі банктер осы борышкерлерге қызмет көрсетуден бастартады. сәйкесінше жеке тұлғалар банктерде есеп шоттар аша алмайды сәйкесінше аударымдар жасай